Хабарымызды ресми ақпаратпен бастаймыз. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунованы қабылдады. Кездесу барысында президентке есеп комитетінің өткен жыл атқарған жұмыстарының қорытындысы баяндалды. Нұрсұлтан Назарбаев есеп комитеті тарапынан бюджет қаражатына үнемі бақылау жүргізудің және оны тиімді игерілуіне талдау жасаудың маңыздылығын атап өтті. Основная задача счетного комитета – следить за эффективным использованием государственных средств, особенно бюджетных. И теперь новые задачи, новая роль. От контроля к аудиту перешли. Много делается. Прошу доложить, что сделано за это время. В соответствии с вашим поручением. Сіздің тапсырмаңызға сай, біз тиімділік аудитіне көшу жұмыстарын жалғастыра береміз. Былтыр жалпы сомасы 430 миллиард теңге қаражатқа байланысты тәртіп бұзушылық анықталды. Егер бухгалтерлік есепсіз нақты қаржылық тәртіп бұзушылықты алсақ, оның мөлшері 16 миллиард теңге. Бұл көрсеткіш 2017 жылы 70 миллиард теңге болған еді. Яғни биыл 3-4 есе аз. Осылайша қаржылық тәртіптің жақсара түскені байқалады. Мұнымен қоса тиімсіз жоспарлау сомасы 2 есе өсті. Өйткені біз тиімділік аудитіне ден қоя бастадық. Республикалық бюджеттің жобасын бағалау функциясы пайда болды. Яғни үкіметпен бірге жұмыс барысында тәртіп бұзушылықтардың алдын алуға қол жеткіздік. Кездесу соңында мемлекет басшысы есеп комитетіне Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде мәлімделген әлеуметтік бағдарламалар мен бастамалардың жүзеге асырылуына тиісті бақылау жасауды тапсырды. Глава государства дал поручение. Мемлекет басшысы бірқатар тапсырма жүктеді. Алдымен кешегі Нұр Отан съезінде президенттің айтқан бастамаларын жүзеге асыруға бағытталды. Білесіздер, міндеттерді орындау биылдан басталады. Сол себепті бұл мәселелердің барлығы есеп комитетінің тұрақты бақылауында болады. Әрі шығындарды орталықтан бастап, жергілікті жерлерге дейін қадағалап, тексеріп, аудит жүргізіп отыратын боламыз.